Бір кездері айтыс өнерінде жарқырай көрінген ақын әнші Қатимолла Бердіғалиев асқарлы 60-қа толды. Кіпсе жылғы ақпанның ақырғы күні өмірге келген өнер майталманы Орал қаласында шығармашылық концерт берді. Мәдениет қайраткері әуелі Айман Шолпан жырын төкті. Облыстағы филармония залында көрермендерден ине шаншар орын болған жоқ. Айман қыздың ел бітістірер ептілігі мен ақылығын баян етер дастанды дарын иесі әрқилы әуенде бастаған аяқ үзілісі жырлады. Арасындағы әл қисасын қосқанда бір сағат жарымға созылған лира эпостық жырды жиналғандар ұйып тыңдады. Бұрын Бердіғалиевті ақын дәстүрлі әнші ретінде, мұхит мұраларын дәріптеуші ұстаз ретінде білетінбіз. Енді жаңа ақырынан таңдық дейді өнер майталмандары. Бәріміз куә болдық. Ол жаңағы Айман Шолпан жырын бастан аяқ айтып шығу. Ол біздің қазіргі уақытымызда көзінен бұлбұл шыққан жанрлардың бірі. Бір заманда айтылған, айтқан, көргенімізде жоқ шын айтқан, естігеніміз осы өз басым. Мен осы жырды сахнада бастай қайып шығу дегенде, қазір куәгер боп, осы Қатимолланың өнердің арқасында бірінші рет көріп отырмын.